Әр бала суда, су маңайында жүру ережесін білуге міндетті. Алдымен қарапайым ережелерді есте сақтайық. Ең маңызды ереже: ересек адамдар бар жерде ғана шомылу керек. Күн ыстық болса, міндетті түрде бас киім кию қажет. Егер жүзе алмасаңыздар, ересектерсіз суға түспеңіздер. Ал ата-анамен бірге шомылсаңыздар, үрленген қауіпсіздік шеңберін тағып алыңыздар. Суда еркелік танытып, бір-біріңізбен төбелесіп, басқаларға кедергі келтірмеңіздер. Шомылып жүрген суды ішуге болмайды. Ересектердің қарауынсыз бейтаныс жерде шомылуға болмайды. Суға түспес бұрын әкеңіз немесе анаңыз судың тереңдігін тексеріп алу керек. Басқа балаларды ойнап болса да аяғынан тартып батыруға болмайды. Жағалаудың биік жерінен суға секіру. Мұндай жерден құлап, ауыр жарақат алу әбден мүмкін. Арнайы жабдықталған орыннан ғана секіруге рұқсат. Бұл шомылуға болатын жерді көрсететін қалқымалар. Олардан әрі қарай балаларға да, ересектерге де өтуге болмайды. Егер жақын маңайда қайық немесе катер жүзіп жүрсе, оған жақын баруға болмайды. Ағыс қатты болса, оған қарсы жүзуге болмайтынын түсіндірген жөн. Егер батып бара жатқан адамды көрсеңіз, 101 немесе 112 нөміріне қоңырау шалған дұрыс. Осы ережелерді білсеңіз, сіз де, балаларыңыз да қауіптен аман қалмақ.